Депутат Дмитрий Колода Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің пленарлық отырысында солтүстік өңірдегі халықтың өмір сүру сапасын жақсарту мәселелерін көтерді. Ол күрделі климаттық жағдайларға, әлеуметтік, коммуналдық және жол инфрақұрылымының жағдайына, сондай-ақ халықтың ауыз сумен қамтамасыз етілуінің төмендігіне, газбен қамтудың әлсіздігіне және жалақы мәселесіне тоқталды. На протяжении многих лет көптеген жылдар бойы елдің солтүстік аймағында халық санының азаюы байқалады. Кадр тапшылығы мәселесі бар. Нәтижесінде халықтың сапалы қызметтерге қолжетімділігі төмендейді. Сонымен қатар елдің шекаралас аймақтарында халық санының азаюы ұлттық қауіпсіздік үшін де алаңдатарлық фактор болып табылады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев солтүстік Қазақстан халқының азаюына алаңдаушылық білдіріп, өңірлік теңгерімсіздікті төмендету міндетін қойды. Депутат арнайы бағдарлама әзірлеуді ұсынады. Оның пікірінше солтүстік Қазақстан халқы үшін арнайы өңірлік үстемақыларды енгізу қажет. предлагаем разработать. Осыған байланысты, құрметті Роман Васильевич, Қазақстанның солтүстік өңірінде мәселені шешуді жеделдету және мынадай шараларды қабылдауды сұраймыз. Бірінші, солтүстік өңірлердің тұрғындары үшін арнайы өңірлік үстеме ақыларды есептеу бағдарламасы мен әдістемесін әзірлеуді ұсынамыз. Екінші, жас мамандарды тарту үшін коэффициенттер ескерілсін. Үшінші, өңірдің зейнеткерлік жасына арналған өңірлік үстеме ақыны есептеуді енгізу мүмкіндігін қарастыру. Төртінші, солтүстік өңірлерді газдандыру мәселесін шешуді жеделдету. Облыстық мәслихат депутаты Ербақыт Амантай да солтүстік үстемақыларды енгізу идеясын қолдайды. Оның пікірінше, бұл өңірдің дамуына және халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға ықпал етпек. 6 ай қыс болатын солтүстік тұрғындарына коммуналдық төлемдер, отын мен көмір бағасы қиындық туғызатынын айтады. Бұдан бөлек басқа өңірлерден тасымалданатын табиғи газ бен жанар жағармайдың да құны әсерін тигізуде. Аймақта табыстан гөрі шығын саны көп дейді. Ал енді мынау елді мекендер санына келетін болсақ, 600-ден астам ауыл бар. Сол 600-ден астам ауылдың мына облыстық экономика басқармасының мәліметінше 141 ауыл. Ол жалпы ауыл деген статусқа сай келмейді. Неге дейсіз ғой, ауыл болу үшін онда адам саны 50 тұрғыннан асу керек. 7 ауылда тіпті ауыл деген әлі статус сақталып тұрғанымен, картада болғанымен 7 ауылда тұрғын қалмапты. Осындай жағдайлар бар. Бұл нені білдіреді? Бұл солтүстікке адам санын тарту үшін біз осы солтүстік төлемдерін енгізуіміз керек. Бұл тәжірибе әлемде бар. Жергілікті тұрғындарды бұл бастаманы қолдап отыр. Олар солтүстік үстемақы аймақтағы өмір сүру жағдайын жақсартады деп санайды. Конечно, нужно. Потому что мы покупаем дрова и уголь, вот лично мы с деревни. У нас стоит КАМАЗ дров 130-140 тысяч. Представляете? Не считая угля, который стоит 30 с лишним тысяч тонн. Да, я поддерживаю, надо, потому что в СКО все люди переезжают. Конечно, поддерживаю. Конечно, поддерживаю. Цены-то выросли во много раз. Ну, я думаю, что, наверное, возможно, это поможет. Потому что уровень зарплат вырастет, и, возможно, люди не будут уезжать и будут приезжать новые. Депутаттық сауалға жауап заңда белгіленген мерзімде берілуі тиіс. Айта кетейік, солтүстік Қазақстан облысында барлығы 542 мың адам тұрады. Оның 200 мыңнан астамы облыс орталығында тұрып жатыр. Ақнұр Қайырбек, Азамат Елубаев, Первый Северный телеарнасы.